Сауатсыз аударма, әріп қателермен қазақ тіліне деген атүсті көзқарас былтыр Астанада сыртқы жарнама мен маңдайша атаулары бойынша 6000-нан астам заң бұзушылық анықталды. Тіл мамандары көрнек ақпараттардың сауатсыздығын айтып, дабыл қаққанмен қып-қызыл қателер азайыр емес. Ал осы келеңсіздікке жол беріп отырған кәсіп иелеріне мемлекеттік органдардың да тісі батпайтын көрінеді. Тілдік ахуалды зерделеу мақсатында тілшіміз Мөлдір Жахан сауда орталығын аралады. Түрлі нысандардағы маңдайша жарнама және басқа да көрнекі ақпараттың сауатты жазылуы асаң маңызды мәселе. Еліміздің тіл туралы заң талаптарын орындамайтын кәсіпкерлер жетерлік. Бүгінде жиі кездесетін қателердің бірі сыртқы жарнаманың тек орыс тілінде рәсімделуі. Кей кезде қазақ тіліндегі нұсқасы болғанымен орналастыру реті дұрыс емес. Заңға сәйкес көрнекі ақпараттың барлық мәтіні мемлекеттік тілде сол жағына немесе жоғарғы жағына жазылады. Кәсіпкерлік нысандардағы жарнамаларды тексеру үшін тиісті мамандармен арнайы ретке шықтық. Біз дәл қазір қаладағы сауда орталықтарының біріндеміз. Шыны керек, мұндағы қателерден көз сүрінеді. Кәсіпкерлер ескеру тиіс бір жайт, кез келген тауарды ұсынған кезде оның бағасы мен атауын қазақ тілінде жазу міндетті. Алайда кәсіпкерлердің дені мұнда ережелердің барын білмей түсіндірме жұмыстарына түсіністік танытып, олқылықтың орнын толтыруға уәде бергендердің бары қуантады. Өзіміз қазақ тілімізде жазылған дұрыс, өте дұрыс. Оны өз Қазақстанымызда тұрып отырып, өзіміздің тілімізді сақтап жүрген дұрыс енді. Қиын тудырмайды ғой, жаңағы плакатты өзгертесіз ол. Біз енді қазақшасын өзгертеміз. Дегенмен мемлекеттік тілдегі жарнамаға атүсті қарайтындар да жоқ емес. Қазақтар да келеді, орыстар да келеді. Енді орыс келсе мені қазақша жауап беріп отырам ба? Олар оқиды, например, молоко. Дұрыс қой? Қазақтар орысшада қазақша түсінеді. Орыстар қазақша не все же понимают. 2018 жылдан бері жергілікті атқару органдарынан бақылау функциясы алынып тасталды. Сондықтан қалалық тілдерді дамыту басқармасының қызметкерлері мониторинг жұмыстарын тек атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірігіп алдын ала рұқсат арқылы жүргізеді. Осыдан болар жүгенсіз кеткен кәсіпкерлер хайп қуып кеде тым ерсі қылықтарға да жол беріп жатады. Жақында ғана тоқалға чемодан ал деген жарнама халық арасында наразылық тудырып, кейіннен талқыға түскен еді. Дәл қазіргі уақытта, қазіргі таңда жергілікті атқарушы органдардағы басқармалар кәсіпкерлік субъектілерге тексеруге баруға өкілеттіктері жоқ. Яғни көптеген жаңағы кәсіп субъектілері ол сондай заңбұзушылықтар орын алса да сол қалпы қалып қою мүмкін. Тек қана шағымның төңірегінде ғана барамыз. Егер кәсіпкерлер жарнамадағы заң талаптарын бұзып, құзырлы мекемелердің ескертуін елемесе, құзырлылар қатаңдау шара қолдануға мәжбүр болады. Сауда орталықтарына маңдайшаларды ілгісі келетін болса, бізге келіп толық консультацияны, толық ақпарат алып кете алады. Сәулет және қала құрылыс заңы бар. Жаңағы тілдер заңы, жарнама заңына сәйкес болмаса, соны бұзып жатса, біз міндетті түрде оны хабарламамызды беріп, 15 күннен кейін келіп демонтаждауға жұмыстарымызды жасаймыз. Мәселенің байыбына бойласақ, жарнама дайындаушылар да бұған жауапты болуы керек сияқты. Филологтардың айтуынша, агенттіктер жарнама тілін игерген лингвистермен тығыз байланыста болуы қажет. Бірақ маманның да маманы болады. Мен өзім бір-екі сондай жарнама үлкен маркетинг агенттігімен жұмыс істеп көргенмін. Тура қаншама нұсқа ұсынасың, оның бәрі бір. Бірақ ең ақырында сөзбе сөзге жақын нұсқасын таңдап алады, өйткені сол дұрысырақ көрінеді. Шынымен білімді, білікті мамандар бар, кәдімгідей креативі жететін, бір шығармашылық өзінің ойы бар. Сол екеуінің арасын жалға жіберетін бір жолдар қалыптасса, жағдай жақсарар еді. Елімізде мемлекеттік тілдегі жарнамаға жеңіл желпі қарайтындарға қатысты қандай да бір айыппұл салынып, әкімшілік жаза қолданылмайды. Сондықтан қаланың көркі саналатын сауатты жарнамаға кәсіп иелері асқан жауапкершілік танытуы тиіс. Мөлдір Жаққан, Баланжан Ғозин, Астана Таймс.